Қайырлы күн баршаңызға достар. Бүгін сіздермен перизат өте керемет болып шығатын жареный пирожка жасадым. Сіздер де жасап көрулеріңізді ұсынамын. Өте дәмді болып шықты. Керемет. Көріп тұрғандарыңыздай тек қана таза ыдысымызға жылы сүтімізді, суымызды құямыз. Жылы сүтіміз міндетті түрде жылы болу қажет. Осылай сүтімізді құйып, суымызды құйып, тұзымызды салып, кішкене шекер салып жібердім. Сұйық майымызды құйып, араластырып, ашытқымызды салып, ал ұнымызды міндетті түрде електен өткізіп дайындап аламыз. Осылай қолымыздың көмегімен жақсылап жұмсақ қылып қамыр илейтін боламыз. Осылай жұмсақ қылып қамырымызды илеп аламыз. Үстіне кішкене сұйық майымызды құйып, қамырымызды қайтып илейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ әрі жылтыр болып шығады. Міне жұмсақ қамырым. Құрамын бәрін описание бөлімінде қалдырамын. Сол жерден көріп, сіздер де жасасаңыздар болады. Осылай картошкамды екіге бөліп мен қайнатып алдым. Ал енді бір пиязымызды жаңағы май құйып, отқа қойып қуырып алдым. Осылай тұзымызды, қара бұрышымызды салып, қолымыздың көмегімен мыжып алдым. Барынша жақсы мыжсаңыздар, түйіршіктер қалмайды. Міне жақсылап мыжып, міне түйіршіктердің ешқайсысы қалмады. Ал енді міне көріп тұрғандарыңыздай қамырым өте керемет болып ашыған. Менің YouTube каналыма тіркелмесеңіздер, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып, соңына шейін видеомды көруді сіздерден сұраймын. Өте мен үшін маңызды. Менің YouTube парақшамды дамуына үлес қоссаңыздар, өте қуанышты болатын едім. Осылай барлығын домалақ қылып, бөліктерге бөліп аламыз. Алда өте керемет тағамдармен бөлісетін боламын. Осылай менде 20 шақты пирожки шықты. Барлығын осылай бір келкетіп домалақтап аламыз. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Осылай қамырым жұмсақ болған себебі мен оқтау қолданбай, осылай қолымның көмегімен қамырды жайып алдым. Осылай мен ашылып кетпеу үшін осылай өріп, үстінен тағы бір басып шықтым. Қазір ісініп көтерілген кезде ол ашылып кетпеу үшін қайтадан басып шықтым. Қолдарыңызды кішкене қамырларыңыз жабысса, майлап жіберсеңіздер болады. Менің қамырым өте жұмсақ, сол себепті мен қолымды майлап жасап жатырмын. Барлық шетін көріп тұрғандарыңыздай жауып шықтым. Осылай барлығын жауып 15 минут немесе 20 минут қамырымызды бетін жауып, тынытып қойсақ, одан бетер көтеріліп, қамырымыз өте керемет болып шығады. Осылай барлығын салып аламыз. Сол арада майымызды қыздырып
қойсаңыз да болады, жай отқа қойып. Ал міне майым қызып тұр. Ал енді барлығын осылай біркелкетіп салып, барлығын қуырып аламын. Сіздер де жасап көрулеріңізді ұсынамын. Өте жұмсақ, керемет болып шығады. Осылай барлығын қуырып дайын қылып алдым. Менің YouTube каналыма тіркеліп, мына қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сіздерден өтініп сұраймын. Ал дайын болған мына пирожкиіміз өте жұмсақ болып шыққан. Не көріп тұрғандарыңыздай. Ал соусқа батырып ұсынсаңыздар болады. Сіздермен болған перизат, өте дәмді пирожки жасадым. Өте керемет болып шықты.